жеңіл және тамақ өнеркәсібіне мемлекеттік қолдау қажет парламенттік тыңдау алдында тоқыма өндірісі өкілдерімен кездескен сенат төрағасы дариға назарбаева осылай деді кәсіпкерлердің айтуынша заңсыз импорт көлемімен күресу үшін қабылданған үкімет қаулысындағы шаралар орындалмай отыр қазақстандық тауарлардың сатып алу және бөлшек сауда бағасы арасындағы үстеме 3-4 есе болған соң импорттық өнімдермен бәсекелесе алмайды тауар саласының сапасының төмендігі өзіндік құнның жоғарылығы өндіріс процестерін басқаруда автоматты жүйелердің болмауы отандық тоқыманың дамуын тежеп отыр дейді мамандар сенат төрағасы қазақстандық өндірісті қорғау үшін импорттық тауарларға белгі салынуы керектігін айтып шекарада сертификатта орталықтарын құру идеясын қолдады